Құрметті көрермен, назарларыңызда жаңалықтар, студияда Жамбыл Зинулла. Ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің үшінші отырысы өтіп жатыр. Күн тәртібінде адами капиталды дамыту, білім, ғылым саласын жаңғырту мәселесі қаралды. Дипломмен ауылға бағдарламасы қабылданғанымен елді мекендерге жастар барып жатқан жоқ. Ауылдағы бір мұғалім 3-4 пәннен сабақ береді. Мұндай ұстаздарға еңбекақы төлеу жүйесінде бұл мәселе ескерілмейді. Педагог тапшы болған соң бір сыныпта түрлі жастағы оқушылар бірге отырып оқуға мәжбүр. Сондықтан жаңа мектептер салу керек деді мемлекет басшысы. Қасым-Жомарт Тоқаев қауіпсіздік мәселесінде тілге тиек етті. Орта білім беру орындарының барлығын бейнебақылау камерасымен қамтамасыз ету қажет. Мұны президент әкімдерге тағы бір мәрте ескертті. IT жүйеге басымдық беріледі. Мектеп, балабақша, колледж басшыларын тағайындау ашық болуы міндетті. Мемлекет басшысы осы орайда үкіметке директорларды тағайындаудың жаңа жүйесін әзірлеуді тапсырды. Қасым-Жомарт Тоқаев тек орта емес, жоғары білім беруге де тоқталды. Гранттардың орташа құнын 340-420 мыңнан 1 миллион теңгеге дейін көбейту туралы шешім қабылданды. Біздегі 10 университет 2025 жылға дейін әлемнің үздік 500 жоғары оқу орнының қатарына қосылуы тиіс. Әскердегі қызмет кәсіби біліктілікті арттыру керек. Қашықтан оқыту жүйесінің әдістемелерін заң шеңберінде бекіту қажет. Кітаптардың сапасына жауапты мамандардың жауапкершілігі де заңда көрсетілуі тиіс. Сонда ғана оқулықтардағы олқылықтарды жоя аламыз. Президент кеңес отырысында осылай деді. Жалпы білім беруге бөлінетін қаржы 2025 жылға дейін 6 есе, ал ғылымға бағытталатын қаражат 7 есеге өседі. Мұғалім мамандығына келетін жастарды ынталандыру үшін педагогқа оқып жүргендердің стипендиясы 26 мыңнан 42 мың теңгеге дейін ұлғаяды. Әйтпесе ауылда ұстаз тапшы салдарынан елді мекен мен қала арасындағы білім сапасының айырмашылығы сезіліп жатыр. Біздің елде коронавирус шарықтау шегінен өтті, дегенмен қауіп сейілген жоқ. Батпандап кіріп, мысқалдап шығатын кесел қазіргі әлемнің құндылықтарын айтарлықтай өзгертті. Денсаулық сақтау жүйесінің өзін өзі қамтудың ынтымақтасу мен жауапкершіліктің маңызы арта түсті. Соған сәйкес мемлекет қызметінде және қоғамдық өмірдің барлық саласында түбегейлі өзгерістер болмақ. Осылай деген президент құрылғанына көп бола қоймаған ұлттық кеңес тиімділігін көрсетті деді. Атқарылған жұмыстардың нақты нәтижесі бар. Күні кеше мемлекет басшысы бірнеше заңға қол қойды. Соның бірі митинг туралы. Енді бейбіт жиын өткізу үшін ұйымдастырушылар әкімдіктен рұқсат алып керек емес, тек ескертсе болды. Бұдан бөлек шетелден жұмысшылар әкелуге берілетін квота 40%-ке азайды. Игерілмей жатқан жерлер алына бастады. Айталық Ақмола, Шығыс Қазақстан, Маңғыстау облыстарында бос жатқан жерлер біртіндеп қайтарылып жатыр. Мұның бәрі осы кезге дейін ұлттық кеңесте көтерілген еді. Өзге де жаңалықтарға. Павлодар облысының бұрынғы әкімі Болат Бақауовқа мемлекеттік айыптаушы 3 жыл 6 айға бостандығынан шектеу жазасын тағайындауды сұрады. Бүгін осы іске қатысты алғашқы сот отырысы өтіп жатыр. Айта кету керек, Болат Бақауовтың қылмыстық ісі жеңілдетілген тәртіппен қаралады. Ол прокурормен процессуалды келісімге келген. Экс-әкімге Қылмыстық кодекстің 361 бабы, 4 бөлігі, 3 тармағы бойынша айып тағылған. Сот онлайн режимде өтті, оған Skype арқылы бақ өкілдері де қатысты. Еске салсақ, Болат Бақауов өзінің лауазымдық өкілетін асыра пайдаланып, жақын туысына тиесілі кәсіпорнының төленбеген салығын 200 миллион теңгеден 5 миллион теңгеге азайтуды талап еткен. Нақты осы жағдай облыс әкімін қамауға алуға себеп болды. Бақауов 2020 жылдың 15 қаңтарында қамауға алынған еді. Кейін денсаулығының нашарлауына байланысты үйқамаққа ауыстырылды. Алматыдағы блокпосттағы жол көлік апатына байланысты жергілікті полиция департаментінің басшылығына қатысты шешім шығарылды. Тексеріс нәтижесі көрсеткенде жеке құрам арасында алдын алу жұмыстарын жүргізуде олқылықтар болған. Тәртіп бұзған қызметкерлерге қатысты тиісті шаралар дер кезінде қолданылмаған. Баққа ақпаратты бұрмалап ұсыну фактілеріне де баға берілді. Осының бәрін ескере келе ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаевтың бұйрығымен Алматы қаласы полиция департаменті патрульдік полиция полкі командирінің орынбасары Сатаев, департаменттің кадр саясаты басқармасының басшысы Мырзабеков, жеке құрам бойынша инспекция басшысы
Ақылбеков лауазымдарынан босатылды. Ал жергілікті полиция қызметінің басшысы Саттаровқа, өзіндік қауіпсіздік басқармасының басшысы Көкірекбаевқа, департамент басшысының орынбасары Нашарбековке қызметіне толық сәйкес еместігі ескертілді. Сондай-ақ департамент басшысының бірінші орынбасары Алмасбековке, бөлім басшысы Әзірбекке және полиция департаментінің басшысы Таймерденовке кемшіліктері үшін қатаң сөгіс жарияланды. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігі елімізде тағы 335 адамнан коронавирус анықталды деп хабарлайды. Жалпы Қазақстан бойынша ауырғандар саны 9304, оның 4669-ы жазылып шықты. COVID-19 вирусын жұқтырған 4400-ден астам пациент ем қабылдап жатыр. Бүгінгі дейін 37 науқас қайтыс болған. Денсаулық сақтау Алматы облысында карантиндік режим жеңілдегенімен өңірдегі Кеген, Талғар аудандарымен Талдықорғанда шектеу шаралары алынған жоқ, өйткені аталған аймақтарда індет жұқтырғандар саны артып келеді. Мәселен, облыс орталығының өзінде ғана бір тәулік ішінде коронавирус жұқтырғандар көрсеткіші 27%-ке көбейген. Яғни сырқаттанғандар саны 60 адамға жетті. Эпидемиологиялық жағдайдың күрделенуіне байланысты шаһарда қауіпсіздік талаптары күшейтілген күйінде сақталып отыр. Санитарлық бекеттер қалыпты жағдайда қызмет көрсетіп, жолаушыларды қала аумағына тексеріп кіргізуде. Ал шаһар ішіндегі қызмет көрсету мекемелерінің талапқа сай болуын арнайы құрылған жұмыс тобы тексеріп жатыр. Екі мобильный топ бар, Талдықорғанда демалыс күні, сенбі күні, бүгін, кеше бүгін рейд жасап жүрмін. 370 хаттама толтырылды, бірақ түсіндіру ғана. Бұдан кейін көрескен бұзылшылық болса, біз сотқа жолдаймыз. Сотта айыппұл салынады. 8000 теңгеден 555 000 теңгеге дейін. Егер және көрескен бұзылшылық болса, объект нысандардың жұмысы тоқтатылады. Денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов еліміздің бірқатар өңірінде вирус жұқтырған науқастар саны артты деп хабарлайды. Мысалы, Теңіз кенішінде 1000-нан аса науқастар келді. Құрылыс кәсіпорындары мен әскери бөлімдерде де ауруды жұқтыру деректері жиілеген. COVID-19 вирусын анықтау барысында елімізде 711 000 тест жасалды. Қазіргі уақытта 4653 науқас ем алып жатыр. Олардың арасында 355 бала бар. Сонымен қатар осы науқастардың 85%-ның жағдайы жеңілденгенде, бірақ 543 науқастың жағдайы орташа, ал 58 науқастың жағдайы ауыр. Бұған қоса науқастардың 70%-інде ауру белгілері байқалмаған анықталған. Көп жағдайда осы азаматтардан сұрақтар түсіп жатыр. Мен ауырмаймын, ешқандай симптомдарым жоқ. Неге мені карантин немесе ауруханаға жатқызады? Оның себебі бұл өте маңызды. Себебі осындай симптомсыз аурулар басқа азаматтарға инфекцияны жұқтыруға мүмкіндігі бар. Ол белгілі жағдай. Сонымен бүкіл дүние жүзде денсаулық ұйымының кеңесі бойынша басқа да ғылыми зерттеу жұмыстың негізінде осындай симптомсыз азаматтарды изоляцияға жіберуіміз керек. Бұрыннан біз оларды ауруханаға жатқызғанбыз, қазір мүмкіндік болса үйлерінде немесе арнайы карантиндік стационарға жатқызып басқа халықтан ажыратуымыз қажет. Биыл елімізде мұнай өндірісі 4,5%-ке төмендеді. Оған әлемді түрліктірген пандемия себеп. Энергетика министрі Нұрлан Ноғаевтың сөзінше, былтыр еліміздегі кен орындарында 90,5 миллион тонна мұнай өндірілген, ал биыл әлемдік экономиканың тұрақсыз дамуы жағдайында өндіріс жоспары 86 миллион тоннаға дейін қысқарды. Бұдан бөлек қала сала басшысы Қазақстанның ОПЕК плюс ұйымының келісіміне қосылғанын айтты. Оған сай еліміздегі қара алтын өндірісі тәулігіне 1 миллион 319 мың баррелден аспауы тиіс. Кәсіпорындағы қауіпсіздікке жауапты лауазымды тұлғаның өкілеттілігі артады. Анығырақ айтқанда, жұмысшылардың өмірі мен денсаулығына қауіп төнген жағдайда ол өз бетінше шешім қабылдай алады. Өндірісті тоқтатуға да құзыры жетеді. Қауіпсіздік талабына сай келмейтін адамдарды жұмыстан шығаруына болады. Өнеркәсіптік қауіпсіздік саласында бақылау күшейеді. Бүгін мәжіліс тиісті заңнамаға өзгерістер мен толықтырулар енгізді. Заң жобасы бірінші оқылымда мақұлданды. Енді бұл саладағы нормалар жетілдіріліп, мемлекеттік қадағалаудың тиімділігі артады. Сондай-ақ авариялық құтқару жұмыстарын жүргізетін мекемелердің қызметі реттеледі. Заңдағы өзгерістерге сәйкес қауіпті өндірістік нысандардағы авариялық себеп салдарын тексеретін ұйымдар мен комиссияның іс-қимылы нақтыланады. Яғни мұндай ұйымдардың қызметі де бақылауда болады. Парламент мәжілісінің төрағасы Нұрлан Нығматулиннің айтуынша, жаңа заң жұмысшылардың қауіпсіздігін қамтамасыз етеді.
Мәжіліс депутаттары даму қорының қызметін қайта қарауды ұсынды. Пленарлық отырыста Аманжан Жамалов депутаттық сауал жолдады. Айтуынша, бизнесті қор арқылы қаржыландыру тиімсіз. Жобаларды іріктеп, несе беретін банктер, ал қордың міндеті субсидиялаумен шектеледі. Сондықтан кәсіпкер мен банк арасында дәнекер қажет емес, дейді депутат. Қорға бюджеттен жыл сайын 770 миллион теңге бөлінеді. Штаттық шығыны да аз емес. Мысалы, 2018 жылы әкімшілік шығындары 4 миллиард теңгеден асқан. Осы орайда депутат кәсіпкерлерді қаржылай қолдау қорының қызметін оңтайландыру керек деп отыр. Енді шетелден бірер ақпар. Қытайдың Ухайн қаласында ауру белгілері білінбейтін 206 науқас анықталды. Бұл тұрғындарды жаппай коронавирусқа тексерудің нәтижесі. 10 күн ішінде одан 6,5 миллионнан аса адам өтті. Қалада тест тапсыратын 200-ден аса орын ашылған. Бұл ауру белгілері білінбейтін науқастарды анықтау үшін қабылданған шара. Сарапшылардың пайымдауынша, ауруды жұқтырған адамдардың 1/3 бөлігі мұны сезбеуі мүмкін. Еске салсақ, коронавирус індеті шыққан Ухайн қаласында 50 мыңнан аса адам бұл дертті жұқтырып, 3800-ден астамы қайтыс болды. Шаһардағы аудандардың бірінде індеттің өршуі қайта тіркелгеннен кейін билік тұрғындарды жаппай тексере бастады. Американың федералды тергеу бюросы афроамерикалық азаматтың өліміне қатысты тергеу жұмыстарын бастады. Айта кетейік, марқұм ақштың Миннесота штатында полицейлердің ұстауы кезінде көз жұмған еді. Куәгерлер түсірген әуесқой жазбадан полицейдің ер адамды жерге жатқызып, тізесімен мойнынан басып тұрғаны көрінеді. Қимылсыз жатқан азамат тынысы тарылғанын бірнеше рет қайталап мойнын босатуды сұрайды. Алайда полицейлер күш көрсетулерін тоқтатпаған. Жергілікті полиция басшысының айтуынша, қазір осы іске қатысты 4 тәртіп сақшысы жұмысынан қуылыпты. Жалпы бұл полицейлер тарапынан қара нәсілді азаматтарға қарсы қолданылған алғашқы күш көрсету емес, жуырда ғана Мэрилендте ел назарын аударған бір оқиға тіркелген еді. Онда бір офицер патруль көлігі ішінде ер адамды атып өлтірген болатын. Америкалық SpaceX компаниясы алғаш рет NASA-ның екі астронавтын халықаралық ғарыш станциясына жібермек. Өткен сенбіде SpaceX пен NASA мамандары бірлесіп, соңғы рет дайындықты пысықтаған болатын. Енді бүгін екі ғарышкер Кеннеди атындағы ғарыш айлағынан Falcon 9 зымыранымен ғарышқа аттанады. Әуе кемесінің көкке көтерілу сәтін көруге ақш президенті Дональд Трамп та қатысады деп күтілуде. Айта кетейік, бұл сапардың сәтті өтуі SpaceX пен NASA үшін көп реттік ғарыш зымырандарын жасау жолындағы маңызды қадам болмақ. Ауғанстан билігі абақтыда отырған Талибан радикалды ұйымының 900-ге жуық өкілін бостандыққа шығарды. Үкіметтің бұл әрекеті талибтердің ораза айт мерекесі кезінде атыс шабысты уақытша тоқтату туралы шешіміне байланысты болды. 3 күн бойы уағдаласқан тараптар серті бұзылмағандықтан ауған билігі 2000-ға жуық адамды түрмеден шығарамын деген уәдесінде тұрды. Естеріңізге салайық, мамырдың 25-сі күні түрмеден тағы 100 адам босатылған еді. Енді ел президенті Ашраф Ғани талибтермен бітімге келу үшін жақын арада бейбіт келіссөз өткізуге ниетті. Жалғастырамыз. Сонымен Павлодар облысының бұрынғы әкімі Болат Бақауов 3 жыл 6 айға сотталды. Және ол өмір бойына қызметтік, мемлекеттік қызметте және ұлттық компанияларда жұмыс істей алмайды, сондай-ақ барлық мемлекеттік наградаларынан айырылды. Айта кетейік, Болат Бақауовтың қылмыстық ісі жеңілдетілген тәртіппен қаралды, ол прокурормен процессуалды келісімге келген. Экс-әкімге қылмыстық кодекстің 361 бабы 4 бөлігі 3 тармағы бойынша айып тағылған еді. Сот онлайн режимде өтті, оған скайп арқылы бақ өкілдері де қатысты. Еске салсақ, Болат Бақауов өзінің лауазымдық өкілетін асыра пайдаланып, жақын туысына тиесілі кәсіпорынның төленбеген салығын 200 миллион теңгеден 5 миллион теңгеге азайтуды талап еткен. Нақты осы жағдай облыс әкімін қамауға алуға түрткі болды. Бақауов 2020 жылдың 15 қаңтарында қамауға алынған еді. Оңтүстік Кореяда коронавируске шалдыққандардың қатары артса да, аймақтағы мектептер біртіндеп ашылып жатыр. Естеріңізге салайық, жуырда ел билігі бір тәуліктің ішінде 40 адамға COVID-19 диагнозы қойылғанын хабарлаған. Науқастардың 37-сі жергілікті тұрғын болса, қалған 3-і сырттан келгендер. Бұған қарамастан оқушылар сабақтарына оралып жатыр. Балабақшаларда жұмысын жандандыра бастады. Мекемелерде санитарлық талаптардың сақталуы жіті қадағаланады. Айта кетейік, бүгінде Оңтүстік Кореяда 11 мыңнан астам адам
коронавирус инфекциясын жоқтырған. Қауіпті деттен 269 адам жан тапсырды. Барлық мұғалімдеріміз дайындықтан өтті. Вирус шықтырған науқас анықталса, не істейтінімізді жақсы білеміз. Ата-аналардың алаңдамауын сұраймын. Үндістанның ірі қалаларының тұрғындары карантин жағдайында жұмыссыз қалғанына шағымданып жатыр. Ал осы кезде елдегі шай егістерінде өнім жинауға жұмысшылар жетіспей жатыр. Үкімет осы екі мәселені бір жарлықпен шешуді ұйғарды. Напақасыз қалған азаматтарына шай жинауды ұсынып, жұмыспен қамтуға ниетті. Үндістанда жұмыссыздық жайлады. Соңғы мәлімет бойынша карантиннің салдарынан көптеген ірі кәсіпорындар, зауыттар жабылып, 140 миллион адам нәбақасынан айырылған. Халқының саны 1,5 миллиардқа тақап қалған Үндістанда соңғы бірнеше аптада жұмыссыздық деңгейі 7%-тен 28%-ке өсті. Үндістанда жұмыссыздық деңгейі 28%-ке жетті. Коронавирус індетіне дейін бұл көрсеткіш орта шамамен 7% болған еді. Ірі қалаларда тіпті 30% төңірегінде. Алайда дағдарыстан шығудың нақты шаралары әлі күнге дейін жарияланған жоқ. Үкімет жұмыссыздарға шай жинауды ұсынып отыр. Карантиннің кесірінен фермерлер өнімін толығымен жинай алмай отыр. Осыдан кейін шай бағасы да қымбаттады. Мәселен, Еуропада 55%-ке көтерілді. Биыл шай дағдарысының екі кезеңін байқап отырмыз. Алдымен карантин енгізгенде бірінші өнім жиналмайтын айқын болды. Өйткені шайдың тек жаңа шыққан жапырақтарын кесет. Осының кесірінен 200 мың тонна өнімнен айырылдық. Енді егіске бірнеше ауысым болып істейтін жұмысшыларды жіберсек, екінші өнімді сақтап қалуға болады. Әйтпесе биыл үнді шайының бағасы екі есе қымбаттайтын түрі бар. Алайда салқын кеңседе жұмыс істеп үйренген қала тұрғындары егіске шығуға құлықсыз. Үкіметтің бұл ұсынысына бірен-сараны ғана келісті. Алайда кәсіподақ өкілдері жақын арада жағдай күрт өзгеретініне сенімді. Өйткені шай плантацияларында бәріне жұмыс табылады. Ал қалаларда кәсіпорындардың қашан ашылатыны беймәлім. Арайлым Жақсылыққызы, Анна Пшонка, Устат Рахман, Хабар 24, Үндістан. Жалғастырай, Алматы облыстық төтенше жағдайлар қызметінің мамандары суға шомылу маусымына дайындықты бастады. Арнайы жасақталған сүңгуірлер тобы Қапшағай су қоймасының түбін қалдықтардан тазалауға кірісті. Сондай-ақ су бетінде қалқымалы қауіпсіздік белгілерін де орнатып жатыр. Өңірде шомылу маусымы әлі басталған жоқ, соған қарамастан жасанды көлге түсіп жатқандар қатары күн санап артып келеді. Осыған орай мамандар демалушыларға қауіпсіздік ережелерін түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Просим соблюдать правила безопасности. Суға түсу кезінде сақтық шараларын барынша сақтауларыңызды сұраймыз. Әсіресе құлып тұрған ауа райын бақылауда ұстау қажет. Қауіпсіздік белгілер тұрған жерден аспау керек. Құтқарушылары бар арнайы шомылатын орындарда суға түсу керектігін естен шығармаңыздар. Орал қаласында 2018 жылы 4 бүлдіршін көп қабатты үйдің терезесінен құлап кетсе, былтыр 7 сәби құлап, оның 4-і көз жұмған. Биылда жаз басталмай жатып осында 2 қайғылы оқиға тіркелді. Балалардың қауіпсіздігі әскер топ өкілдерінде алаңдатып отыр. Шаһардағы жеке кәсіпкердің бірі құтқарушылармен бірлесіп, көп балалы отбасылардың үйіне 100 қауіпсіздік құрылғысын тегін орната бастады. Ал төтенше жағдай қызметінің өкілдері қаладағы барлық балабақша мен білім беру мекемесінің есік терезелеріне темір тор мен қауіпсіздік құлыптарын орнатуды, сондай-ақ көп қабатты үйлерді жобалау кезінде қауіпсіздік шараларын ескеруді сұрап әкімдікке хат жолдады. Менің 6 балам бар. Үлкені 18-де болса, кішісі даярлық тобын бітірді. Карантин кезінде олар үйде болғандықтан үнемі терезенің алдына шығып сыртқа қарап жүреді. Енді қауіпсіздік құрылғысын орнатқасын көңілім бір орнына түсті. Қаржы болмағасын өзім орнат алмай жүредім. Ата-аналарға, осы облыстың тұрғындарына, әсіресе көп қабатты тұратын тұрғындарға айта кетеріміз, өте абай болыңыздар. Балаларды ата-анасыз, үлкендердің, ересектердің қарауынсыз қалдырмауларыңызды сұраймыз. Оның үстіне мынау терезелерге арнайы құрылғылар бар орнататын. Сол құрылғыларды орнатып, балалардың жаңағыдай жарақаттануын алдын алсақ екен. Және соңғы ақпар. Еліміздегі өсімдік танушы ғалымдар көкөністерді вирусқа қарсы ақуызбен байытуды қолға алды. Ол үшін ауыл шаруашылығы саласындағы өсімдік түрлерінің инфекцияға төзімділігі зерттелген. Нәтижесінде өскеменді ғалымдар картоптың табиғи дәруменін сақтай отырып, ешқандай тыңайтқыш қоспастан түрлі вирусқа төтеп бере алатындай құнарын арттырды.
Ғалымдардың айтуынша, көкөністің құрамында биологиялық өзгеріс болғанымен, оның өнімділігі мен тамыр арқылы тұқымға берілетін қорында ешқандай ГМО болмайды. Жобаны Білім және ғылым министрлігі оң бағалап, әрі қарай жетілдіру үшін 60 миллион теңге грант бөлді. Суть проекта заключается в придании устойчивости растениям. Жобаның мақсаты ауыл шаруашылығы саласындағы өсімдіктердің табиғи нәрін сақтай отырып, сұрып түрін одан ары нығайту. Менің ойымша, біздің ғылыми жұмысымыз бұл жобаны жаңа деңгейге көтеріп қана қоймайды. Биология саласында жаңа серпін береріне сенем. Әзірге айтарымыз осы, ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.